Елдің қауіпсіздігін қорғау үшін әскерге алынған әрбір азаматтың өміріндегі ең маңызды қадамдардың бірі әскери ант қабылдау. Курчатов қаласындағы 35-14 әскери бөлімінде алғаш рет 24 жылдан кейін 40-тан астам жас сарбаздар ант қабылдады. Аталмыш шараға қатысқан әскери бөлімдердің басшылары 35-14 әскери бөлімінің ардагерлері, ата-аналары жас сарбаздарға тілектерін айтып, сын сағатта сыр бермей, отан алдындағы борышын абыроймен атқаратындығына сенім білдірді. Бүгінгі салтанатты түрде өткен Sarbazlarda askeri antka keltirü şarası ötkizildi. Bu janalık bizge 24 yıldan beri birinci ret bolgan oqiqa. Ostan 24 yıl bolun soñğı merzimdik kızmetkerin sarbazlar atkarıp üylerine oralgan bolatın. Sodan keyin askeri bölüm mindetterin tek qana kelişat kızmetkerler jäne ofitserler orındagan. Bugün osı Kurchatov qalasına jäne askeri bölümge şıgıs önerlik aymağın 35-14 askeri bölümüne sonday bir saltanatı tarihi oqiqa dep esiptesek bolat. Бұл рәсім әскерилер үшін ерекше жоралғы саналып, сарбаздардың бойындағы патриотизм, отанға және президентке адал болу, сондай-ақ Қазақстан Республикасы мемлекеттік күзет қызметінің қатарында адал қызмет атқару тәрізді қасиеттерге тәрбиелейді. 35-14 бөліміне шақырылған ең алғашқы жас сарбаздар жаңадан соғылған ғимаратта орналасты. Бұлар жаңадан соғылған ғимаратта орналасқан. Ғимарат 2022 жылдың көктем айынан бастап, 2022 жылдың қазан айында салтанатты түрінде ашылу рәсімі өткізілді. Ашылу рәсіміне Ұлттық ұлан бас қолбасшысы келді және қала әкімі келді. Салтанатты шараға қала әкімі Олег Чугунков, 35-14 әскери бөлімінің ардагерлері мен әскери қызметшілер сондай-ақ сарбаздардың жақындары қатысты. Мен өзім осы жақында шығыс өнерлі қолбасшылығының 35-14 әскери бөлімінің күзет және ден қою күштерінің даярлау және орналастырылу орталығының салтанатты ашылу рәсіміне қатысқан едім. Ал қазір әскери анты қабылдағына куә болып отырмын. Бұл әскери бөлімі Курчатов қаласы үшін маңызды оқиға. Ол жаңа серпін береді және сіздің алдыңызда қойылған міндеттерді одан да анық және уақытылы орындауға мүмкіндік береді. Отан қорғауға келген ұландар Курчатов қаласында жедел әскери қызметте 23 жыл бұрын болған. Бүгін арағаш жүрек ғасыр салып әскери ант қабылданып куәсі болып тұрмыз. Мерекелік іс-шараның соңында бөлімшенің жас сарбаздарын ата-аналарына бөлімше аумағында экскурсия ұйымдастырылды. Олар бөлімшедегі казарма мен асхана мен оқу орны бөлмесі мен медициналық пунктпен танысты. Жаңа бөлімшеде барлық бөлме жаңа технологиялармен жабдықталған. Осы келген сарбаздардың орналасу орны 44 орынға арналған. Оқу класстарымен жабдықталған. Барлығы жаңа технологияға және қауіпсіздік шараларының барлығы толық қамтамасыз етілген. Жылы жарық өздеріңіз көріп тұрғандай және де тура жүрген кезде яғни асханаға өтеді және де оқу сыныптарымен және де қару-жарау сақтау бөлмесімен жабдықталған. Барлығы бір комплексте яғни бір үй-жайда деп айтсақ болады. Сарбаздарды оқыту барысында бір ай аралықта осы жас сарбаздар курсын өтіп болғаннан кейін бұлар толыққанды яғни қызметке толығымен қызмет атқаруға дайын сарбаздар болып табылады. Яғни жауынгерлік қару ұстап, жауынгерлік қызмет өткеруге толығымен кірісеміз. Ата-аналар сарбаздардың тұрмысы мен казармадағы жағдай мен асханадағы ас мәзірін тексеріп, бөлім басшыларына өздерін қызықтырған сауалдарын қойды. Балам, ең кенже балам, Еркебұлан Заманбекұлы, осы Курчатов қаласына әскери қызметін өтеуге келгеніне өте қуаныштымын. Бұл өте тарихи оқиға Курчатов қаласының тұрғындарына, осы 35-14 әскери бөлімшесіне, осы 23 жылдан кейін алғашқы сарбаз болып, баламның осы жерге әскери қызметін өтеуге келгеніне өте қуаныштымын. Сенімдіміз, бұдан бұрын да бір рет келіп көріп кеткен, өте тамаша, балам өте қуанышты осы өзіміздің осы Семей қаласындағы осы Курчатов қаласының әскери бөлімшесіне келгеніне қуаныштымын. Біз осындай алғаш келген кезде ерекше сезім болды. Біз бүгін күнгі ерекше күн, өйткені біз әскери ант қабылдадық. Біз ел алдында, жер алдында, президент алдында, барлығының алдында ант еттік. Енді біздің арқамызда, біздің міндетіміз елімізді қорғап, ата-бабамыз қалдырып кеткен кең байтақ жерді әрбір шекарасын, әрбір секундта, әрбір минутта қорғауымыз керек. Бұл казармада барлығы жаңадан америкалық стилде жасалған орындықтар, барлығы тамақ істелетін асханасы, барлығы жуынатын бөлменің барлығы жаңартылған жаңа стилде бәрі ерекше. Бұнда жұмыс істейтін қызметкерлердің де деңгейлері өте жоғары. Бізге берген тәлім-тәрбиесі әскери
техника, әскери істің барын үйреткен офицерлер өте мықты. Отан үшін аянбай еңбек ету жолында қарулы күштеріміздің қатарын толықтыру патриоттық іс. Әрбір азаматтың қастерлі борышы сол болса керек. Бүгінгі таңда ер азаматтың берген антына деген адалдығымен өлшенетін анық. Мұны салтанатты рәсімде сөз алғандардың көбі тілге тиек етті. Еркежан Қуатқызы, Сұңғар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы.